тест сынаулары нәтижесі бойынша апелляция беру тәртібі қандай заңшылыққа көре тест сынағы нәтижелеріне наразы болған абитуриенттер апелляция комиссиясына апелляция мене мұражат етуі мүмкін жоғары оқу орнының бакалавриат тәлім бағдарларына құжетлерін тапсырған сынақтарда қатынасқан хам нәтижесіне наразы болған абитуриенттер менен бір қатарда апелляция нохат дтм нохат сайты арқалы апелляция шағымын беруі мүмкін апелляция арзалары 2021 жыл 14 төртінші сәнесіне шекем онлайн қабыл етіледі бұнда апелляция шағымын беруші арза иесі абитуриент дәстеп сайттың бакалавр 2021 бөліміне кіріп паспорт сериясы ғам номері соңменен бір қатарда жеке идентификация номерін кіргізу лазым абитуриент қайқатында да тест сынауларында қатнасқан, hәм тест сынауларынан болса апелляция арзасын беру мүмкін болады қам, арза беру айнасы ашылады осы бетке абитуриент кіргеннен кейін тиіслі мағылматларды кіргізеді қам, апелляция арзасын береді апелляция арзасын берген абитуриент көріп шығу сәнесі қам, уақыт haqiндa қабарнама алады, қам, shu қабарнамада көрсетілген уақытта мемлекеттік тест орайына төмендегі hұjжетлерменен бару лазым. бұл бірінші шақсын тастихлаушы құжет екінші хабарнама хhaм үшінші абитуриенттің рұқсатнамасы апелляция шағымы тек қана сол комиссия тарапынен абитуриенттің қатынасында көріп шығылады һәм бұның үшін жазба жауаптары тикар болады кархананың ішкі менет тәртіп қағидалары жәмиетлік шартнамасының тастихлау тәртібі қандай жәмиет шартнама бұл карханада іс беруші мен қызметкерлер ортасындағы Мейетке байланыслы социал-экономикалык камсыздоо айлансылык катнашларды тартипке салуучу норматив-күджет болуп эсептелет. Ал жамияттык келишим болсо, бул белгил бир кәсип, тармак, аймак кызметкерлери үчүн мейет шарттары, жумсуп пен تأминлеу һәм социал кепилдиктер белгилеу барысындагы мажбуриятларды өз ишине алуучу норматив-күджет болуп эсептелет. Жамияттык шартнома һәм келисмөлэр кызметкерләр менә исберучләрдин ниетке baylansli қатынас qilarin шартнама tikarinda tartibga soluvga ham olarning sotsial eкoнomikaliқ maflarin muvofiqlashtiruvga yardam beru maqsadida tuziladi jamiyat shartnoma hamda kelisimlar tuzuvniң tikar prinsiplari tөmеndagha nimшылық нормалаriнa amil eili taraflar vakillarning vakilligi тең teng huquqligi jamiyat құраушы алып отырған мәжбүриятлардың хақиқатта орындалуын тәминлеу жауапкершіліктің бар екендігі принциптеріне әмел еткен халдар түзіледі жәмиет карханаларда олардың юридикалық шахс құқығы берілген құрамдық бөлімдерінде түзіледі жәмиет шартнама бір тарептен қызметкерлер тарепінен кәсіптік ауқамлары ямаса өздерінің уәкілдік берген басқа да уәкілдікті ұйымдары арқылы екінші тарептен турдан туры іс беруші ямаса ол уәкілдік берген үйім тарепінен дүзіледі. jamiyatlik шартнаманың mazmuni hamda tuzilishin tariflar belgilaydi jamiyat shartnomasina ish beruvchi hamda xizmatkеrlarning төмендегі мәселелеr bo'yiнша ө'зара majburiyatlar kіргіzуі mumkin яғни mennatga хақ tө'леудің формасы системасы hamda miqdарi пұл сыйлықтары нафақалар компенсациялар қосымша төлемдер бағалардың өзгеріп инфляция дәрежесі jamiyatlіk шартнама менен беlgіленген көрсеткіштердің о'рынлануына қарап меnетке hақ төлеудің тәртіпке салу механизmі қыzmеткерлерді жұмыспенен ta'minlaу қайта оқыту жұмыстан босатып алу шартlarі жұмыс уақты һәм демалыс уақыты mehnat demalislarinы muddatlarіi xызметкерлердің sоnың ішінде һәм ham он сегіз жасқа толмаған shaxslarnың minет sharoitыi hamda mehnat қауіпсіздігін жақсылау экологиялық жақтан қауіпсіздікті тaminlеу кoрхoна hamdе кеңсеге қараслы тұрақ жайды меншіклестіру уақтында қызметкерлердің мәртілерін әмел етілуі. Жұмысты білмелендіру мен қосып алып баруышы қызметкерлер үшін женгіліклер. Иқтиари хамде мәжбүрі түрдегі медициналық хам социалық қамсызландыру. Испер үш тарихнен өз қызметкерлерінің жеке жамлен барлатығын пенсия есаппетлеріне қосымша төлемлер кіргізу модарлар хамде мүддетлері. Жамет шақнаман оғарлануын тексет бару, тарихлердің жоап кершілігі, социалық шейріклік, кәсіпі оғамлары, қызметкерлерінің да уақылық вакиллик уюмларына скерлик көрсету үшін тиісілі шар шаратлар жаратып беру лажлары көрсетілуі белгіленген бұдан басқа жәметлік шартнамасы оны ұлыма жиналыста қатнасып жатырғанлардың елу процентінен көбірегі жақлап дауыс берген болса есіп, мақұланған деп саналады егер жәметлік шартнаманың жой бары мақұлланбаса тарефлердің уәкілдері оны ұлыма жиналысқа білдірілген ұсыныстарды ұтварға алған халда ақырына жеткереді һәм 15 күн ішінде жиналыс қылып додалауға қайта ұсынады. Жамиет шартнама имзаланған уақыттан бастап, ямаса, жамиет шартнамада көрсетілген күннен бастап күшке кіреді һәм де тарифлер белгіленген мүддет дәвамында амел етеді. Белгіленген мүддет тағамланғаннан жамиетлік шартнама тарифлері жаңа шартнама түзілгенге ямаса сол амелдегі шартнамаға өзгеріс кіргіземін деген шекем amelde boladı